педофилдер, олар кімдер? Дүниедегі ең қымбатымыз, құлыншақтарымызды олардан қалай қорғаймыз? Армысыздар, ардақтар, олар қадірлі көрілмендер Алматы телеарнасының эфирінде Тұмарым ток-шоуы. Бүгінгі хабарымыз педофилия, азғындық дерті деп аталады. Тақырыпты студия қонақтарымен бірге талқылайтын боламыз. Бүгін бізде Алматы қалалық ішкі істер департаменті баспасөз хатшысы Салтанат Әзірбек ханым қонақта. Жасөспірімдер мен балаларға арналған ұлттық 150 сенім телефонының үйлестірушісі Әсел Мұхамедсадықова ханым. Және Жекпе-жек федерациясының президенті, Қазақтың айтулы азаматтарының бірі Сабыржан Махметов ағамыз. Және көп балалы ана Айжан Андаспаева. Құрметті көрермендер, тақырыпты талқылауға кіріспес бұрын алдымен экранға назар аударайық. Жаздың соңғы күндері Алматыдағы Тастақ ықшамауданындағы көп қабатты үй аулаларының бірінде дәл 26 тамыз күні шу шықты. Балалардың сыңғырлаған күлкісіне мамыражай тірлікке үйренген аула тұрғындары үшін бұл тосын жайт еді. Тыныштықты бұзған осы маңды жағалаған күдікті ер адам болып шықты. Бейсауыт көше кезген ол әткеншекте отырған 8 жасар қызға тиісіп өзімен бірге әкетпекші болған. Бүлдіршіннің бағына қарай айналада ойнап жүрген балалар ширақтық көрсетіп қызды құтқарып қалған. Кейін ата-аналарын шақыртып болған оқиғаны баяндап берді. Ал күдікті тұтқындалды. Егер жанашыр балалар болмағанда, бұл оқиғаның соңы қайғылы аяқталуы әбден мүмкін еді. Ал құтқарған кім? Қазір батырды ортаға шақырайық. Алматы қаласындағы нөмір 130 мектептің 9 сынып оқушысы Қуаныш Мейрамбекұлы. Қуаныш, ортаға кел. Және Қуанышпен бірге атасы Рахман Қария және сынып жетекшісі Алма Әлімбайқызы Жақсымбетова ханым. Бізде қонақта. Сәлеметсіздер ма? Жоғары шығыңыздар. Қош келдіңіздер. Қуаныш, әңгімені өзіңнен бастасақ. Сол күнгі оқиға қалай болды? Ол 27 августе сағат 4:30-да мен далаға шықтым футбол ойнауға. Стадионға бара жатқанда қасыма бір екі жас кішкентай бала келді. Маған айтты, ана жерде бір қызға тиісіп жатыр деп. Қыздың қасына барғанда сол кезде екеуін ажыраттым да қызға үйіне бар дедім. Ол ер адамнан өзің қорыққан жоқсың ба? Қорыққан жоқпын. Сенің жаныңда басқа да балалар болды дейді. Иә. Сен жалғыз өзің бардың ба? Жалғыз өзім бардым. Қорыққан жоқсың? Қорыққан жоқ. Ол қызды танитын ба едің? Иә, мен мектебімде оқиды. Сенің мектебіңде оқиды, иә? Нешінші сыныпта оқиды? Үшінші класта. Үшінші класта оқиды. Содан ана қызды құтқардың, иә? Қолынан ажыратып жібердің. Ары қарай не болды? Ары қарай сосын өтіп бара жатқан адамдар полиция шақырды. Болды. Ары қарай полиция шақырды. Бұл оқиғаның соңы не болды? Салтанат ханым, сізден сұрасақ, ұсталған күдікті кім екен? Ұсталған күдікті Алматының тумасы, 66 жылы туылған ер азамат, өкінішке орай, ол жүйке ауруына шалдыққан жан. Бала кезден жүйке ауруынан емдейтін арнайы мекемеде есепте тұрады екен. Бұрын соңды адам өлтірген үшін сотталған, өз жазасын өтеп келген, емделмеген, не қандай да бір нәтиже шығармаған. Сондықтан да оны ұстау барысында оның аты жөні белгілі болды. Қылмыстық іс, қозғалған қылмыстық іс аясында сот психиатриялық сараптама тағайындалды. Яғни оның өз іс-әрекеттеріне толыққанды жауап бермейтініне көз жеткізгеннен кейін, ол қазіргі таңда қоғамнан оқшаулауыны да, яғни арнайы емделу мекемесінде емделіп отыр. Ол қандай да бір жаңағы педофилияға қатысы бар ма екен? Сондай бір ауытқушылық? Бұндай ауытқушылықтар байқалған жоқ, дегенмен оның жүйке ауруына шалдыққанын өз іс-әрекеттеріне толыққанды есеп берілмейтіндігі толығымен дәлелденді. Иә, бұл жерде негізі ол жаңа педофил болсын, басқа қылмыстармен тіркеуде тұрған адам болсын, ол бұл жерде негізгі біздің жаңағы акцент қойып отырған басты нәрсе бұл балалардың салғырттық танытпай сол қызды құтқарып алуында. Міндетті түрде, иә. Бұндай оқиғалар салтанат сізде болды ма, тәжірибеңізде тіркелді ма? Иә, абырой болғанда біздің қоғамымызда белсенді мүшелер өте көп. Қуаныштай жас жеткіншектер өсіп келе жатыр, олар біздің орнымызды басушылар. Жас жеткіншектеріміздің дұрыс тәрбиесінің арқасында адамдарға қол ұшын беру, батылдық таныту фактілері біздің тәжірибемізде көптен көп кездеседі.
бір-біріне жаңа кездесіп жанашырлық көрсету керек дейсіз ғой. Десек те бұл үйдегі алған тәрбие мен мектепте алған қандай да бір өнегенің арқасы да болар. Қуаныштың тәрбиесімен, жалпы немеренің тәрбиесімен өзіңіз айналысасыз ба, Рахман ата? Мен де бірінші класқа дейін менің қолымда болды. Сол. Неде үйретесіз? Бала кезінде бір мазасыз бала емес, өзімен өзі салмақты, сонда жігітше өз өзін ұстап, бала кезінде сондай болған өзі. Жақсы. Алма ханым, мектептеріңізде осындай батыр балалар көп па? Шынымен де мынау мақтауға тұратыныз, иә, үлгі қылуға тұратыныз. Қазіргі кезде жаңа қорғаушылардың өздері айтады, мысалы, біреудің басында бір қиындық туып жатса, оған көмектеспестен, көмектесуден бұрын ұялы телефонға түсіріп жатады. Иә? Сондықтан бұл ең бір керекті қазіргі кезде қоғамның сусап отырған бір қасиет деп ойлаймын. Мектепте осындай батыр балалар көп пе? Әрине, біздің 130-шы гимназияда көп деген балаларды осындай ерлік істер қолдарынан келеді деп ойлаймыз. Өйткені біздің әрбір сабағымыздың өзі тәрбиемен байланыстырып отырамыз. Әл-Фарабидің өзі де айтқан ғой, бірінші білімнен бұрын тәрбие берілсін деп. Жақсы тәрбие берілсе, балада білім де болады, адамгершілік те болады, жақсы бала болып өседі деп. Ал жаңа Аткеншекте отырған кішкентай қыз сіздердің мектептің оқушысы ма? Біздің мектебіміздің жанындағы аулада болғандықтан ол тамыз айында. Ол біздің мектептің екінші класс сыныбының оқушысы. Қорқып қалмады па бүлдіршін? Әрине, қорқып қалған. Бүлдіршін қорыққан. Одан кейін қуанышты да марапаттадыңыздар. Қуанышты 1-ші қыркүйекте жиын болады бізде мектепте. Бүкіл 1-ші сыныптан 11-ші сыныпқа дейін оқушылардың арасында қуанышты мектеп басшысы құттықтап, ерлігін айтып, мақтау қағазымен марапаттады. Одан кейін де тағы жиын өтті. Алматы қаласының білім басқармасының мақтау қағазымен марапатталды ерлігі үшін. Бәрекелді. Қуаныш, қызды құтқарған кезде не ойладың? Бірінші қызды ойладым, біріншіден. Сосын өзімді ойладым. Не деп ойладың өзіңді? Маған шабуыл жасаса қайтем деген сияқты ма? Жақсы, жарайсың, Қуаныш. Сіздер батыр балаларымыз көп болсын. Біздің арамызда балалар мен жасөспірімдерге психологиялық қызмет көрсететін, олардың өтініштерін тыңдайтын арнайы 150 деген сенім телефон бар, соның үйлестірушісі Әсел ханым отыр. Әсел, сіздерге жалпы осындай зорлық-зомбылықтан зардап шегетін балалар хабарласа ма? Біздің бұл телефонға балалар ғана хабарласпайды, сонымен қатар осы балалардың мәселелері бойынша олардың ата-аналары да хабарласып жатады. Енді осы ағымдағы жылымыздың басынан бастап, осы 9 ай ішінде бізде 16 мыңға жуық қоңырау келіп түсті жалпы. Ал сол қоңыраулардың ішіндегі нақты осы балалардың құқықтарының бұзушылығына байланысты 400 мыңға жуық қоңыраулар бар. Соның ішінде 200-ге жуығы осы тек қана зорлық-зомбылық емес, соның ішінде сексуалдық зорлық-зомбылық және балаға қатыгездікпен қарау мәселелеріне байланысты келіп түскен қоңыраулардың саны осындай. Рахмет. Жалпы балапандарды қалай қорғаймыз деген сұраққа жауап бермес бұрын, алдымен педофил деген кім? Соған анықтама беріп кетсек. Педофилдің жалпы әлеуметтік қылмыстық портреті қандай? Олардың жасына байланысты оларды бөлуге бола ма? Мысалы, 30 бен 40 жас аралығындағы адамдар осыған бейім болады деген сияқты. Арнайы талдау жүргізіледі негізі құқық қорғау органдары тарапынан. Біздің талдауымыз көрсеткендей, криминалды полиция басқармасының нақты жүргізген. Бұндай қылмыстық әрекеттерге барушылар көбінесе 25 пен 40 жас аралығындағы ер азаматтар. Педофил бұл кеше бүгін пайда болған құбылыс емес, бұрыннан орын алып жатқан құбылыстар, бірақ соңғы кезде бұл туралы өте жиі айтылғандықтан бұл өзекті мәселелердің біріне айналған. Менің өзімнің 13 жыл бойы полицияда жүргізген қызметімнің бір тәжірибелік бір оқиғаны айта кетейін. Педофил ретінде біздің Алматы қаласында Жетісу ауданында тұрған 5 балалы әке, оның қолында 4 қызы бар, 4-еуінде жас келгенде зорлық-зомбылық әрекеттерін жасаған. Олардың алғашқы 3-еуі өмірі тіс жармаған анасына, соңғы кішкентай бойжеткен қызы бойжете келе, бұндай жағдайға душар болғандықтан намыстанып, анасына айтып, сонан соң әйел анасына қатты тиді.
бір жағынан балаларына кесі, бір жағынан балаларға зәбір көрсеткен тұлға. Сондықтан да екі оттың арасында, екі таудың арасында шыбын өлет демекші. Сол аға, анаға қиын болып, ол қатты бір ауруға душар болдық қайғының нәтижесінде. Дегенмен, бұл азамат сотталды, 12 жылға дейін бас бостандығынан айыру мерзіміне көзделген, шектелген. Бұндай фактілер бар. Бұрын соңды бұл туралы жария етілмейтін, қазір ол ауқымды әлеуметтік желілерде, бұқаралық ақпарат құралдарында орын тауып жатыр. Дегенмен, бұл мәселені жанайқай ретінде жария ету керек. Бұған бір тосқау жасау керек мемлекет тарапынан. Сабыржан аға, сізге хабарласқанымызда сіз айттыңыз, бұзық тентек болып өскен балалар бұндай азғындыққа бармайды дедіңіз. Неліктен? Мен сізге айтайын, ең бірінші бала анасының құрсағында жаңа 9 ай 9 күн жатады ғой. Соның өзі тәрім тәрбие береді анасынан. Осы бесік тәрім тәрбие бесік қой. Мына Қуаныш бауырымыз қаныш міне атасының тәрбиесін алған. Қазақ атасының тәрбиесін. Жаңағы Салтанат ханым айтқан 25-40 жастағы баланың не деп, көбінесе, бұл кісіні зерттеп жүрген шығар, көбінесе осындай жанұядан шығатын балалар. Өйткені әлде жаңғыз әкесіз өскен бала, әлде жаңағы мысын басып, жаңағы анасы мысын басып, ерекше ана баланы, енді қыз мінезін қылған ғой, қыз мінез сияқты. Сондай балдар көбін, сондай балдардан шығады. Ол патолог оны зерттеу керек, ол бала кезінде шошынған бала. Дұрыс айтасың, ана көрген тоң пішер, әке көрген оқ жанар деп айтады. Сол үйдің тәрбиесі. Орысша айтпақшы, комплексі бар бала, қандай да бір ауытқушылығы бар бала, көбінесе осындай жағдайларға тап болады ересек өмірде. А сыртқы түріне қарап ажыратуға бола ма оларды, Әсел? Жаңа мысалы кім Салтанат айтып жатыр ғой, көбінесе жаңағыдай өзінің тәжірибесінен келтірген мысалында бес баланың әкесі деп отыр. Енді сіз үлкен кісі болғаннан кейін сіз ол кісіге сенесіз ғой. Өзінің бала шағасы бар, ондай әрекетке бару мүмкін емес деп. Сондықтан біз бет пішіне қарап, жаңағыдай мына кісі қылмысқа баруы мүмкін немесе басқа да бір құқық бұзушылық жасауы мүмкін деп айта алмаймыз. Яғни ол портретке жатпайды. Сонда анау ауру болып шықты ма, жаңағы бес бала зорлаған ауру болып шықты? Ауру емес, сау. Сау, бір үйдің отағасы, сауда мен айналысатын жекеменшік дүкендері бар еді ол кезде. Ақыр аяғында бүкіл отбасыға үлкен қайғы болды. Абырой болғанда алғашқы үш қызы жақсы тұрмыс құрып кетті. Ал кіші қызына қатты психологиялық бір көмек көрсету керек. Шында да мынау ең бірінші, мынау тіркелген фактілер мынаны көрсетеді екен. Педофил дегеніміз ол ең бірінші жаңағы көшедегі маньяктан емес, ең бірінші жақыны, ата-анасының танысы, көршісі, алыс туысқаны, шөбере інісі деген сияқты көп қой бізде. Ең бірінші сондайлардан келеді дейді. Дұрыс айтасыз, өйткені себебі, мысалы, бізге де қоңырау салған кезде, негізінен жаңағыдай педофил екен қайдан білуге болады емес, жаңағыдай баланың қорыққандығын, немесе жаңағыдай баланың бір нәрседен үрейленеді ме, мысалы, туған туысқаннан соның ішінде жаңағы әкесі деп отырсыздар ғой, даже туған әкесінің өзінен де қорқатын жағдайлар болады. Вот сондай жағдайларда бала мен ата-ананың ортасындағы қарым-қатынасы өте үлкен рөлді атқарады. Себебі әке шешесі мен баланың ортасында егер сенім болмаса, бір-біріне деген доверие деп айтамыз ғой, сенім сондай болмайтын болса, онда әрине ол бала ішінен тынып қала береді. Ал егер екеуінің ортасында жаңағыдай ашық қарым-қатынаста сенімгерлік бар болатын болса, онда баласының мінезін, жүріс-тұрысын жақсы білетін ата-ана ол бірден сезеді. Яғни ол баланың мінез-құлқында, жүріс-тұрысында әртүрлі өзгертулер болады. Мысалы, ол зорлық-зомбылық көрген адаммен мейлі ол жаңағыдай әкесі болсын, немесе басқа алыс туысқаны болсын, көршісі болсын, онымен жеке қалғысы келмейтін шығар. Немесе кейде жаңағыдай бірге ұйықтағысы келмейтін шығар. Тіпті жаңағыдай былай құшақтаймын деп қолын тигізгеннің өзінде де жаңағыдай үрейленеді. Яғни солардың барлығын алдын ала байқап, сол бойынша жанында тревоганы забивать ету керек. Бірақ менің бір түсінбейтінім, иә, біз мысалы мен бергі буынның өкіліміз. Біздің кезімізде бұндай ақпараттар аз болды. Бізді жаңада мектепке апару, шығарып салу деген болған жоқ. Иә, ол біз үшін бір фантастика көрінетін. Бардың ба, бардың, келдің ба, келдің.
Рахман аға, бұрын бұндай оқиғаларды естейтін бедіңіздер? Бәріміз өзіміз бар, өзіміз келетіміз. Бұл қазір бен немерелерім, кішкентай немерелерім үшеу оқиды школда. Біреу нолевой класс оқиды, қыз бала. Біреу екінші сынақта оқиды. Бәрін апарып алып келіп, ол қазір қорқасың. Мысалы, 70-ші жылдары дейге, 60-70-80 жылдары бұндай оқиғалар болады деді, естейтін бедіңіздер? Бұл мүлден болмады дегенді білдіремін. Онда негізінде қоғам тәлім тәрбие болды, мектепте емес, ең бірінші әкесін қамшысынан қорққан бала. Айтады, ел болсын бесігін жүрді, бестен бастық тәлім тәрбие. Сонда қоғам болып, сонда ерекше, сонда мектепте қуанышақты балдар көп болады. Сонда мектепте бірінші сыныптан бастап, оныншы сыныпқа шейін бір ұя болады. Оны мектебім ғой, менің мектебім, менің қалам, менің көшем, менің жаңағы мемлекетім, менің сонда елім десе, онда мықты, бәрі де мықты, онда ешқандай қалмыс болмайды, анау болмайды, бұлай болмайды, екі жүз болмайды жаңағы. Ерекше деп ойлаймын солай деп. Рахмет аға, біз педофилдің кім екенін анықтағандай болдық иә, көбінесе жаңағы жақын адамдарынан көп қауіп келеді дедік, көбінесе 25 пен 40 жас аралығындағылар иә. Енді олардан қалай сақтанамыз? Қалай сақтық шараларын жасауға болады? Салтанат, мысалы, ең бірінші сіз анасыз. Кішкентай бүлдіршіндеріңіз бар, мектепке барады. Ана ретінде қандай сақтық шараларын пайдаланасыз? Иә, бірінші сақтық шараларын отбасы өздері таныту керек. Дұрыс айтатын әріптесіміз, өткені ол осындай оқиғалардың талайын басынан өткерді, талайын көрді. Ата-ана өз баласынан жұрдай болмау керек. Арасындағы байланыс, қарым-қатынасы өте мықты болу керек. Бір-бірімен сырласып, бір-біріне міндетті түрде барлық оқиға хикаяларды айтатындай атмосфераны орнату керек отбасыда. Сонан соң өзіңді түзе дейді. Өйткені бізде көбінесе тәжірибеде ішімдікке салынып жүретін ата-аналар өздері түгіл балаларына да шамалары жетпейді. Өз бастарына ие бола алмай сөйтіп жүрген кезде міндетті түрде әрине баласы бос жүрген бала міндетті түрде қылмыстың не субъектісі, не объектісіне айналады. Не өзі қылмысты барып жасайды, не қылмыстың құрбаны болады. Сондықтан да бұл бастапқы әр баланың бізде 500 мыңнан аса бала бар ғой. Сол әр баланың қасына полиция қызметкерін жетектетіп қоюға мүмкін емес. Әйтпесе ондай болса жеке қауіпсіздік таныту үшін ондай да жасау болар ма еді, бірақ ол мүмкін емес, сондықтан ата-ана бірінші жауапты. Сонан соң мектептің де үлесі бар, тәрбие үлесі, тәрбиелік мәні. Сонан соң баланың өзінің құлағына құю керек, бөгде адамдармен араласпа, біреу бір нәрсені қызықтырып жетектеп алып кететін болса барма, танымайтын адамдар мамаңның папаңның атынан келуі мүмкін. Сондықтан да бұны балалардың құлағына... Балаға үнемі құлағына құйып отыр керек дейсіз. Біздің арамызда көп балалана Айжан ханым отыр. Айжан, сіз балаларыңыздың барлығы мектеп жасында қандай қауіпсіздік шараларын жасайсыз? Енді ең біріншінде менде қыз балам бар, үш ұл бар. Содан енді бұл жерде менің ойымша, тек үйден ғана іздегенмен бұл жерде имани шарт керек та балаға. Бұл жерде қыз балан қалай кейдіріп, шығарған кезде қалай айтып, шығарып салу керек та. Мысалы, кейміне байланысты деп ойлаймын. Кішкене қазіргі енді школьный форманы білесіз ғой, былай өздері қысқақ кигізеді, бірақ кейін кезде биылға кішкене ұзынырақ кигізетін болған. Сондықтан мен өте қуанып жатырмын, бізде түзеден төмен болса да кішкене өзін жаңағы бөгде адамға қарамай жаңағы салтанат апке айтқандай мектепке барған кезде дәретханаға барған кезде де мысалы бөтен адамдармен сөйлеспеу, әурет жерге қарамау дегенде ұятты жерлерде жалпы бұл жерде меніңше сондай үйдің тәрбиесі сондай болу керек та, қызды инабатты жаңағы иманды тәрбиелесеп кішкене мектеп жақта да қорғанып, бірақ мен өзім балаларымды өзім апарып сөйтіп әкеліп нетемін. Өзім таксистерімді жалдайым, бір арасында танитын адамдарымды. Және мен кейбір ұлдарыма, қыздарыма айтып қоям, есіңе сақта, мен саған ешқашан танымайтын адамды жібермеймін, есіңе сақта деймін. Егер танымайтын болса да, мен өзім ключевое слово дейді ғой қазір. Сондай сөз айтып қоймасам, бұлай мен еш танымайтын адаммен сен артыңдан мамаң шақырып атыр, мамаңа жүр, сен келе алмай қалды дегенді есіңнен шығарма дегенді. Үй мәселесіне келген кезде жаңағы қонақтар келеді, мысалы жиен, жаңағы студенттер, неше түрлі анау-мұналар қондырмау, жаңағы қалдырмау олармен жеке. Күйге тырысу керек, сөйту керек. Өйткені үйден де неше түрлі нәрселер болып жатады.
Және теледидар деген мәселе өте жанандай мен үшін. Өте бір нандай дұрыс емес нәрсе, проблема. Мен өзім телевизор көрмеймін. Жаңағы әлеуметтік желідегі деген жаңағы бар. Негізгі шарттары осы дейсіз ғой. Алма ханым, бұл жерде мектептің рөлі қандай болу керек? Бізде әрбір балаға мектепке келген кезде жақсылап танысу психологпен бірге. Балалардың әрбір жеке олардың бірінші отбасымен танысамыз. Мен сынып жетекшімін, мысалы. Сол сынып жетекшілікті алған кезде біз бірінші ата-анасымен танысамыз. Баланың үйінде неше семья бар, жағдайлары қандай, үйіне де барамыз балармен. Одан кейін әрбір сейсенбі сайын қала бойынша жарты сағат, тәрбие сағат өтеді. Онда әртүрлі тақырыпта өтеміз. Патриоттық ішінде патриоттық тәрбие бар. Мейірімділік туралы да айтамыз. Сосын ар уақытта айтып отырады. Бөтен адамға жоламаңыздар деп біз мұғалімдерді айтып отырамыз. Яғни мектеп пен ата-ана арасындағы өте тығыз байланысқан біздің мектепте. Рахмет. Мен де қоссам деп едім. Айта алмаймын. Біздің мысалы қазақтарда менталитетіміз бар бізде. Үйге біреу келіп жатса, мынау сенің туысқаның, мынау сен бірдемең деп таныстырып жатып, баланы кез келген келіп бетінен сүйе береді, мысалы жанындай қолына көтеріп деген сияқты. Олай болмау керек па? Мүлдем болмау керек деп енді тағы да айта алмаймыз ғой. Но бірақ балаға үйретіп қою керек деп есептеймін, жанындай жас ерекшелігін ескере отырып әрине. Егер саған белгілі бір жана сулары, белгілі бір қол ұстағандары, немесе сүйгендері, немесе бір басқа бір қимылдары ұнамайтын болса, сен жоқ деген сөзді айта білуің керексің деп үйрету керек деп есептейміз. Яғни баланы мындай төмпештемей еркін өсіру керек, ойыңды айт. Ұнамаса, ұнамаса, иә, себебі, иә, себебі сенің денең ол тек саған ғана тиесілі деген ойды қондыру керек, балаға жеткізу керек деп есептейміз. Ал бала кішкентай болғандықтан ол көбінесе иә солай болу керек екен деп есептейді. Және ол өзіне қатысты зорлық-зомбылықтың орын алып жатқандығын білмеуі де мүмкін. Оны зорлық-зомбылық деп түсінбеуі де мүмкін. Сондықтан иә. Баланың әлемі шынында да таза. Кейде мысалы өзіміздің де басымызда бар, иә, қалай түсіндірерімді білмейсің. Бала параноик болып кетпей ма, мүлдем бала қорқытып тастамаймыз, ол жағы тағы бар ше. Оны да қарастыру керек. Бала таза, ол ондай арамдықты білмейді. Қалай дұрыс түсіндірген дұрыс балаға? Жаңағындай мысалы бөтенге жолама, анаған қарама, бүйтпе, жоқ, қатты қорқыту керек емес. Ол өйткені сенімнен қалады ғой басқа адамдар. Қандай болсын? Сонда сол айналамызға деген, басқа адамдарға деген мүлдем жаңағы сенімді жоғалтып тастамаймыз ба баланың бойында? Ұрсуға болмайды балаға. Ол өзі жасы келгеннен кейін қояды бәрін. Иә. Шыдау керек. Кішкентай кезінде бір қойды. 5 жыл шыдасаң, бала өзі сонымен ары қарай қылығын бәрі қояды, өзгереді, бала өзі түсіне бастайды. Дұрыстап түсіндіре білу керек дейсіз. Спортқа тарту керек қой. Спорт. Қуаныш бізде спортпен айналысады, иә? Иә. Иә, ол спорт. Қандай түрмен? Таэквондо. Таэквондомен. Жаңағы құтқарған кезде осының көмегі болды ма? Болды. Күш қолдандың ба? Жоқ. Анау батылды берді ғой. 32 медаль болды. Украинаға бар, бірінші орын алып келген. Турцияға бар, бірінші орын алып келген. 32 несі бар, медалі бар. Ана өз өзіне сенгеннен кейін барып тұр ғой. Сенбейтін бала болса, қорқақтап кетіп қалуы да мүмкін. Жарайсың, Қуаныш. Енді педофилдерге қолданатын жаза туралы айтсақ. Енді ең шарықтау жазасы бұл 25 жылға дейін бас бостандығынан айыру мерзімі. Егер көптеп жасалатын эпизодтар болса, қылмыстар, онда бас бостандығынан өмір бойы жазасын, өлім жазасы біздің Қазақстанда жоқ. Өмір бойға кесілген адамдар болды ма біздің Алматы қаласында? Алматы қаласында бұндай жоқ, тәжірибе жоқ. Өмір бойы жазасын өтеу мекемелерінде қамалып қалу деген ондай прецедент болған жоқ әлі де. Негізі қанша жылдан қанша жылға дейін? Ең кем дегенде 7 жыл, шарықтау шегі оның 25 жыл. 25 жыл. Қалай ойлайсыздар? Қандай жазаға кесу керек? Өте аз. Негізі қатал түрде нету керек. Мүмкін арнайы оларды отырғызып, бір жерде отырғызып, заң шығару керек па? Өйткені олар ары қарай жалғастырады ғой шыққаннан кейін. Ол деген психологиялық бір дерт сияқты. Ол негізі батыстан келіп жатқан нәрсе сияқты, мен құртылған. Біздің қазақтарда ондай болмаған негізі. Ондай бұзылған ой деген сияқты жаңағындай. Кішкентай баланы деген ол қорғау, үлкендерді жаңағы сыйлау деген ол қазақтың дәстүрінде келе жатыр ғой. Сондықтан бұл ойлаймын, бұл теледидардың жаңағы агрессиясы келе жатыр. Өлім жазасын да кесу керек дегенді қолдайсыз? Өлім жазасын білмедім, бірақ өте бір қатал түрде бір заң
жанагы айтылып аткандай кастрация болсун, не болсун, бир катал түрде аямау керек. Жаңа жазалау мәселесіне қайта оралсақ, біз қоғамның пікірін білген едік, қазір экранға назар аударайық, халық не дейді екен? Заңды айтып отыр ғой, әпрес қып тастау деген. Сол дұрыс па деймін? Болмаса тынышталмайды ғой. Түрмеге отырған адам ол жақсы жаққа өзгермейді, өзгерсе ол жаман жаққа өзгереді. Бірақ енді мен білмеймін қандай жаза қолдану керек екенін. Смертная казнь, мне кажется. А то ойлайды олар. Бір жасаймыз, ничего, потом выйдем опять. Ол жақтан шыққанда ешқандай гарантия жоқ, что они не будут этим заниматься потом. Менде де балаларым бар. Барынша қорғауға тырысам, мектептен келгенде алдынан шығуға. Білмеймін енді, өз басым жалғыз бастанамын. Содан кейін барынша қорғауға тырысам. Басқа мемлекеттердің заңында өте жас балаларға сондай жұмыс істегендер атылып кетеді. Мысалы Қытай, мен өзім Қытайдан келген, Қытайдың заңында сондай атылады. Мысалы кәмелетке толмаған қыздарға зорлап қойған анамалар атылады. Енді біздің заңда ату заң жоқ. Енді сол үшін соған қарсы сондай бір екінші істемейтіндей бір шара қолдану керек. Негізі айтады ғой, педофил жер деп қамқорлық жетіспейді деп. Мен онымен келіспеуші едім. Мысалы олардың отбасы бар, педофилдер бар. Әйелі, бала шағасы бар адамдар бар. Негізі піштіріп тастаған дұрыс шығар енді. Жалпы Қазақстанда өлім жазасы жоқ, бірақ өмір бойы түрмеде ұстау деп айтады. Барлығы бірдей қатаң жаза қолдану керек дейді. Қалай ойлайсыз, Әсел? Ол дертті ешқашан ешкімде ешқандай қатаңдату арқылы тоқтату мүмкін болмағанын біз өзімізде қазір тәжірибе жүзінде көріп отырмыз. Тарихи жағдайларға сүйенетін болсақ, тіпті жаңағындай ату жазасына жіберген күннің өзінде де ол барлығын атып тастау мүмкін емес. Халық денсаулығы кодексі бойынша бізде рұқсат етілген химиялық кастрация жүзеге асыруға. Бірақ енді әзірше ол іске аспаған, иә. Бірақ химиялық кастрацияның бір әлсіз жағы, ол жаңағыдай уақытша түрде ер адамның, немесе жаңағыдай әйел адамның, ну, көбінесе ер адамдардың жаңағыдай сексуалдық қабілетін азайтып отырады, немесе жоққа ұшыратады. Бірақ ол уақытша нәрсе. Және ол адамның өзінің емделгісі, емделемін және осы дерттен айыққым келеді деген несі керек. Ниеті болу керек. Ал кейбір адамдар, мысалы, ол өзінің өміріне де барлығына да жаңағы немқұрайлы қарайды. Соның себебінен ол жаңағындай тіпті бір рет, мысалы, жарайды укол салады, бірақ одан нәтиже болады ма, болмайды ма, ол тағы да белгісіз. Себебі халықаралық тәжірибеге сүйенетін болсақ, көп жағдайларда осы химиялық кастрациядан өткен педофил азаматтар 97% қайтадан сол қылмысын жасауға барады екен. Яғни кепілдік бере алмайды, иә? Сондықтан, иә, кепілдік жоқ. Оны енгізейін деп жатырмыз оны. Енді бұл бізде кішкене гуманны түрі. Екінші бір түрі бар, бізде ол медициналық кастрация дейді, бірақ ол өкінішке орай бізде жоқ. Бірақ сол туралы мәселелер қазір қоғамда орын алып жатыр. Былай қарасаң, әділетсіздік, иә? Жаңа мысал, мәселен, бір бала зорланды дейік, иә? Оның әке-шешесі жаңағы адам сотталды, иә, педофил. Әке-шешесі салық төлеуші. Жаңа педофил барат, әке-шешесінің есебінен тамақ ішет, күн көрет, әке-шешесі қамтамасыз етеді. Бұл қаншалық әділ? Енді біздің елімізде, сізде қазір құптайтын шығарсыздар, бізде гуманизация деген бар, адамгершілікке көбінесе адамгершілік қағидасын ұстанады. Соның нәтижесінде жеке өзіңіз, жеке позицияңызды айтыңызшы, қалай ойлайсыз? Ана ретінде медициналық кастрацияны қолдайтын едім. Бірақ жаңағы баланың өмірін ойрандауға ешкімнің құқысы жоқ әрине. Но бірақ біреудің де өмірін алуға ешкімнің құқысы жоқ. Істеген ісі қиынды. Ол бір жаза, енді әйтеуір бір өмірдің жазасын өзі алар деп есептеймін енді. Салтанат, сіз қалай ойлайсыз? Енді заң міндетті түрде қатаң болу керек. Енді өлім жазасынан кесілмей ол әлде де өзекті мәселе, ол да талқыланады. Дегенмен бұл қылмыстық әрекеттерді жоққа шығаруға бұл осы әрекеттер шаралар ұйытқы бола ма, болмай ма, бұл екінші сұрақ. Ал қазір кезекті жаңа педофилдердің картасы бар дедік, экранға назар аударайық.
Бұл жерде қателеспесем 1200 адам. Бас прокуратура бізде арнайы педофилдердің картасын жасаған. Бізде Алматы бойынша 18 адам тіркеуде тұр. Олардың бүкілінің мекен жайы, қандай бап, жаңа қанша жылға сотталған, туған жері барлығы толық көрсетілген екен. Картаны жариялау қаншалықты пайдалы? Бұндай тәжірибе негізінен шетелде, мысалы Америка елдерінде қолданылады. Оларда тіпті үйінің сыртына педофилдің тұратын мекен жайы, педофилдің тұратын үйі деген сияқты іліп қойды, табличка іліп қояды, жазып қояды. То есть ол дегеніміз жаңағындай, бұл үйден аулау жүру керек деген сияқты кішкене болатын шығар. Но бірақ бізге тағы да мысалы кепілдік бермейді, ол адам басқа жерге көшіп кетеді ме, көшіп кетпейді ме, немесе документация аты жөнін өзгертеді ме, өзгертпейді ме деген сияқты ол жағында қарастыру керек шығар. Бұл сақтық шараларының тек бір ғана несі амалы. Толығымен осы карта пайда болды екен, енді олардан аулақ жүреміз деп 100% ешкім кепілдік бере алмайды. Интернеттен хабар бар адамдар болса, бұны оқып тани алады. Ал хабар жоқтар, немесе әлеуметтік тұрмыстық жағдай төмен адамдар болса, енді оларда бұндай қанша педофилдер бар, білмеймін. Қанша жүз алады. Ал мәселен жаңағы мыналардың барлығы иә, жазаларын өтеп шыққандар бізде жалпы қалай қадағаланады? Сотталып шықты, педофилия бойынша жазасын өтеді. Одан кейін ол адам ары қарай қоғамға араласа бере ме? Біздегі жалпы заңдылық қалай? Қоғамға араласады. Ешқандай шектеу қойылмай ма оған? Жоқ, оларға ешқандай шектеу қойылмайды. Әр азамат жазасын өтеп болғаннан кейін, яғни ол қылмыс үшін отырып шықты, яғни жазасын толығымен өтеді. Сондықтан да ол толыққанды Қазақстан Республикасының азаматы. Жұмыс істеуге, бала-шағалы болуға, қарапайым өмір сүруге құқысы бар. Бірі дұрыс жолға түсіп жатса, бірі әлде де түсіпей жатады. Оларға тек сыртынан қадағалау бұл жергілікті учаскелік инспекторлардың құзырында. Бұл тек педофилдерге қатысты емес, ұры қары болсын, тонау болсын, қарақшы болсын, қандай да бір қылмысын, жазасын өтеген азамат өз үйіне оралса, ол алғашқы 3 жыл бойы учаскелік инспекторының сырттан қадағалауында. Мүмкіндігінше жұмыс тауып беруге көмегі тиюі мүмкін инспектордың, полиция қызметкерінің. Ал енді дұрыс жолға түспеу әр азаматтың өзінің құзыры. Жұмысына байланысты мысалы мектептерге, балабақшаларға мысалы істеуіп кету мүмкін ба? Осыны айтайын дегенмен, жаңағыдай мысалы педагогика саласына жұмыс жасап жүрген азаматтарға заң бойынша жаңағыдай өмір бақи сол қызметте отыруға немесе сол қызметті атқаруға тыйым салынады. Соттың шешімі бойынша. Яғни ол мектепке балалардың мекемелеріне мүлдем жоламайды. Жоқ, жоламайды, жолаттырмайды. Жалпы бұрын соң сотталған азаматтар тәрбие мекемелерінде істеу мүмкін емес, білім мекемелерінде. Яғни жұмысқа алар кезде одан сотталған сотталмаған туралы анықтама талап етіледі. Сол осы үшін талап етіледі, иә? Ал қарапайым завод шеберханаларда ол жұмыс істей алады. Оған кесір тимейді. 7 жылдан 25 жылға дейін жаза кесіледі дедіңіз, иә? Бір жазасын өтеп шығып, екінші қайтара тура осы педофилиямен істі болған жағдайлар кездесе ме? Кездесіп жатады. Жиі ма? Жиі болмаса да бірыңғай кездесіп жатады. Онда жаза мөлшері бұдан алғашқы жаза мөлшерінен едәуір көп болады, ол ауырлататын мән-жай болады. Осы қылмысқа тағы баруы. Сот міндеттерде оны ескереді. Ал жаңағы қорғаныш мәселесіне келген кезде, жаңағы мектептерде арнайы бір не ашып қойса ше, мысалы, қалай баланы дайындап, қалай оны қорғану керек, жаңағы тәсілдерін үйретіп, балаға айтып, бір психология ретінде ма, және бір мектепте ашу керек сияқты деп ойлаймын. Және жаңағыдай приемдар балаларға кеңес беретін аха мектепте ма мүмкіндік. Өйткені әр ата ана айта бермейді ғой, әрқайсысын көбісі білмеуі мүмкін деп ойлаймын балалардың. Мен бір нәрсе айта кетейінші, тұр, мен бір тағы да айтқым келіп отырғаны, біз қазір педофилия деген кезде барлығын зорлық зомбылыққа ғана әкеп шектеп қойдық, соған ғана тіреп қойдық. Шын мәнінде жаңағыдай педофилия дегеніміз ол кең ауқымды, яғни бұл жерде мысалы тек қана зорлау істері ғана жатпайды, сонымен қатар жаңағыдай айттық қой, әртүрлі сексуалдық жанасуларды жатқызуға болады, жаңа құшақтау, сүю, ұстап тиісу деген сияқты. Сонымен қатар мысалы әртүрлі видеороликтерге түсіру, немесе әртүрлі эротикалық мазмұндағы
передачаларды көрсету, фильмдерді көрсету, немесе жандай жаңсылық мүшелерін көрсету деген сияқты, олардың ауқымы өте көп. Сондықтан біз бағана сөздің басында айтып кеттім ғой, кейбір балалар оларды сексуалдық зорлық зом ой. Педофилияның құрбаны болдым деп есептемейтін жағдайлар болады. Тіпті ата-анасы да оны бала сондай неге түсіп қалды деп есептемеуі де мүмкін. Диагноз ғой, диагноз ол патология, ауру. Ал егер де қазір үкімет, мемлекет аналарға, жас аналарға бала туғанда шетел сақты бір 5-10 мың доллар берсе жаңағы. Тағы да 2 жылға оған ем іздіруге. Бала енді ананың ақ сүтін еміп сөпінг дейді ғой, сіңген мінез деп. Ананың ақ сүтімен. Сосын ана неге ана баланы ұрсады, бірақ та ұрмайды. Өйткені ананың ақ сүті бәрі саят дейді. Сонда мықты ана да мықты болады, бала да мықты болады, сосын тәлім тәрбиеде керемет болады. Сол ең бірінші мемлекет аналарға көңіл аудару, ең бірінші аналарға. Сонда ауру балалар тумайды, ауру балалар болмайды деп ойлаймын. Негізінде Салтанат ханым айтты ғой, егер де мойындатса педофилді, оны ату жаза болсын, піштіру болсын, өгіз болсын, оны әрине оған ешкім қарсы болмайды. Ондай ол қалай өзіңіз қолдайсыз ба? Әрине қолдаймын, ондай ол адам емес қой, ол хайван. Мен ойлаймын, ең бірінші мемлекет қоғам анаға көңіл аударса, жағдай жасаса. Сосын мен жаңағы ойлап отырсам, қазір мынандай бір сағаттар шығып отыр да, мынандай GPS арқылы баланы артын қадағалап, жаңағындай өзің көріп отырасың, естіп отырасың деген сияқты. Сондай нәрсе алып берген дұрыс шығар деп ойлаймын. Жаңағындай қымбат телефон алғанша пайдалы нәрсе алған дұрыс шығар. Жақсы. Мен ойлаймын, жасы келген баланы обязательно әскерге жіберу керек. Әскердің өзі бір тәрбие ғой кәдімгідей. Көп балалар қазір әскерге бармайды мысалы. Біздің заманымызда әскерден қалсаң ұят болатын. Намысымызға тырысып, әскерден қалмауға тырысатынбыз. Әскердің өзі тәрбие ғой мысалы ол балаға. Міндет тұр, жас болғаннан кейін әскерге барып келген бала ондай қылмысқа ешқашан бармайды. Рахмет, Алма апай. Одан кейін ұлдар тәрбиесімен көбінесе әкелері айналысса, әсіресе ұлдарға еркекше тәрбие керек міндетті түрде. Сосын ата-аналарының құлақтарын алтын сырға. Баланың тәрбиесімен мектеп емес, бірінші орын ата-ана тәрбие беру керек. Тәрбиенің бәрі отбасынан басталады. Кейбір ата-аналар жұмыс басты болып кетті, баласына қаралмайды. Сіздерге өткізіп қояды. Бізге өткізіп қояды. Біз бір тек қана балалардың білімімен емес, тәрбиесімен айналысатын сияқтымыз. Біз мектеп мұғалімдері, біз білім беру ғана керекпіз. Сондықтан жауапкершіліктеріңізді ұмытпаңыздар дейсіз ғой. Ауыр жүк артып отырмыз. Тәрбиемен де біз айналысамыз. И қазіргі кезде адамдар, балалар үйде отырады, ешқайда шықпайды, вообще только телефонда отырады. Мен ойлаймын қазір көбінесе спортқа, мысалы бокс, крес, таэквондо соларға беру керек деп ойлаймын. Бір ауыздай қоғам болып, болашақ еліміздің болашағының тәрбиесіне атсалысайық. Ер баланы үйдің азаматы тәрбиелесін, қыз баланы анасы тәрбиелесін, мектеп өз шеңберіндегі құзырындағы нәрселерді балаға жеткізсін. Ал біз полиция қызметкерлері және құқық органдары күнделікті өмірлеріңіздің сәтті және қауіпсіз өтуіне кепіл бере аламыз. Рахмет. Біз Алматы облысының ішкі істер органдарымен бірлесе отырып, ата-аналарға және балаларға арнайы осы зорлық-зомбылықтан қалай қорғану керек туралы осындай кішігірім памяткалар жасаған болатынбыз қазақ және орыс тілдерінде. Соны рұқсат етсеңіздер, осында отырған ең құрмағанда көрермендерге келіп отырған қонақтарға үлестіріп берсек деп есептейміз, себебі бұл да бір үлесін тигізетін шығар. Құрметті көрермендер, балаларды қорғау тек мемлекет пен заң мойындағы міндет емес, қоғамның да қолындағы шаруа. Сондықтан балабақша, мектептерге барғанда, көшеде, айналаға жіті қарап жүріңіз. Мүмкін осылайша сіз бір баланың тағдырына араша түсерсіз. Өзіме салса, азғындарды ел алдына алып шығып, өмірдегі ең қатал жазаны қолданғанды қалар ем. Сөкпеңіздер, бұл менің азаматтық позициям. Сау болыңыздар. Балаларды қасиетті тұмарымыздай сақтайық.